массасы ем және жер бетінен аш биіктікте тұрсын дененің потенциалдық энергиясы оның массасына және ол тұрған биіктікке тәуелді болады егер де шарды әр түрлі биіктіктен домалататын болсақ онда шары не неғұрлым үлкен биіктіктен домалаған сайын оның жылдамдығы сол ғұрлым үлкен болады да білеушені де соғұрлым алысқа жылжытады яғни үлкен жұмыс орындайды демек дененің кинетикалық энергиясы оның жылдамдығынан тәуелді болады көлбеу жазықтықтан енді екінші массасы үлкен шарды домалататын болайық білеуше одан да алысқа жылжиды яғни үлкен жұмыс істейтін болады демек екінші шардың кинетикалық энергиясы біріншіге қарағанда үлкен дененің массасы мен оның қозғалатын жылдамдығы неғұрлым үлкен болса сол құрлым оның кинетикалық энергиясы да үлкен болады массасы м және жер бетінен аш биіктікте тұрсын ол оның потенциалдық энергиясы бар кинетикалық энергия осы мезетте нөлге тең егер дене құлай бастаса оның потенциалдық энергиясы кемей бастайды ал кинетикалық энергиясы арта бастайды яғни тұйық жүйені құрайтын кинетикалық және потенциалдық энергияның қосындысы тұрақты болып қалады